Ал Сириядағы соғысқа қатысты және Қазақстанда радикалдық діни идеяларды насихаттады деген айыппен Алматы облысының екі тұрғыны сотталды. Екеуі де 6 жылға бас бостандығынан айырылды. Сот олардың қарауындағы кәмелеттік жасқа толмаған балаларын ескеріп, қайта жазаны жеңілдеттік дейді. Ал биыл көктемде арнайы қызмет Сирия әскеріне қарсы жиғатшылар сапында соғысқан мойындаған 42 жастағы азаматты қамауға алған болатын. Тергеу кезінде мәлім болғандай, ол түрік Сирия шекарасынан өтіп, Әл-Қаида террорлық ұйымының құрамына қосылған. Онда туған ағасы екеуі Алеппо қаласындағы орталық түрмені босатуға қатысқан. Ал Қазақстанға оралған соң жиғатшылар идеясын насихат. Қаттаумен айналысқан.